Мемлекет басшысы Финляндия президенті Александр Ступпен телефон арқылы сөйлесті. Финляндия тарапының бастамасымен өткен әңгімелесу барысында мемлекеттер басшылары екі жақты күн тәртібінің өзекті мәселелерін талқылады. Қасым-Жомарт Тоқаев пен Александр Ступп сауда экономикалық және инвестициялық ықпалдастықты нығайтуға баса мән бере отырып, қазақ-фин байланыстарының барлық бағыт бойынша одан әрі қарқынды дамытуға өзара мүдделі екенін білдірді. Мемлекет басшысы Финляндияның 2025 жылы Еуропа қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымына төрағалық қызметіне табыс тілеп, Қазақстанның конструктивті ықпалдастықты жалғастыруға дайын екенін растады.